летал бы Сережка. Сережка его делал по беде. Үч негізгі аппарат бар. Бұл аппараттар будайды тазалайды. Будайды тазалаушы үш аппарат бар. Анан қалғаны бір төртті машиналар бар. Бұларда болса, біреуісі қарды күрек үшінші машина. Анан кейін қалғандары жүрек машиналар. Бұлға мен өзім қызыққаным бұл екінші класын, бірінші екінші класында болыш керелі. Атамдар маға пульттан, пульттой машина сат берішкен, да? Ошол машинаны бұз олып, анан кейін қайры өзім оңдадым. Ошылдан кейін техника оған қызығым артып, 7-ші класса маштап, әлектен келетам. Бұл аппарат бұйыл университеттен тамағашы өндірішін жабдықтар деген сауақ бар. Ошол сауақтан үйренген методтарменен мен ол аппаратты жазап шығардым. Бұл болғаны бірінші башталыш болды, бірінші қадам болды. Мен келешекте дағы чоң-чоң пландарым бар, өзімнің аппараттарын жазап, ошылдың проекттерін түсіп, үйде маштапты, чоң маштапты шығаранға әрекет қылам. Мен өзім таластықты ұнатпаймын ба? Таласта негізінен өзі фасоль буырчағы егіледі. Буырчақты тазалаушы аппарат бізде жоқ кейсе де өз негізінен қолға тазалашады көбінше. Мен болса бұл триерді жазаған себебі ол триер өзі негізі будай тазалайды. Ұшының ішіндегі немесін жұмысшы органы өзгертіп мен фасоль тазалай тұрған аппаратты іштеп шыққым келіп отырады. Бұйырса айылға барғанда ұшын іштеп әрекет қылып жазап көрейін деп ұшын шешіп отырамын. Өзі негізі жазашыма ұшын мұғалімдердің негізгі себепшілері болады да. Мұғалімдер бізге көптеген сауықтар үйретіп, қантип жазаш керек, қандай жабды, қандай іштейді принциптерін үйретеді. Ошаға таяны өлем, мен жазай аламын. Мен бір сөзімен айтқанда мен жазғанды білемін, бірақ өмнен жазаш керек, ал мұғалімдер үйретеді.